қалалық нөмірі 2-ші емханаға тіркелгендер саны былтырғы жылмен салыстырғанда төмен болып отыр. Нақтырақ айтқанда, өткен 2019 жылы 16, ал 2020 жылы 10 кәмелетке толмаған жасөспірім емханаға жүктілікпен тіркелген. Аталған ұйым психологы мәселенің белең алуы үйдегі тәрбиенің жетіспеушілігінен деп біледі. Ашық түрде сөйлесіп, бала психологиясын зерттеу негізгі міндет. Жауапты маман жасөспірімдерге моральдық психологиялық кеңес беріліп, өзара ашық әңгіме жүргізу керек дейді. Қазіргі таңда біздің қоғамда ерте жүктілік және ерте тұрмыс құру өте белең орын алып жатыр. Оны біз ата-аналарға айтатын кеңесіміз өзінің балаларымен ашық түрде сөйлесу керек. Оны интимдік тақырып емес, ол рухани даму кезеңі. Тағы да біздің айтатынымыз ата-аналарымызға бірінші шартымыз жас өспірімдер ол ата-аналарына өзінің сезімін ашық жеткізетін, сырларын ашық айта алатын және де еркелігін паш ететін оның бірден бір адамы ата-анасы болу керек. Біз сауалнама жүргізіп қарағанда ата-аналардан сұрағанымызда олардың ойларынша балаларына қандай тәрбие беріп жатыр деп сұрақ қойған кезде олардың айтатыны көйлегі көк, қарны тоқ деп жауап береді. Біз баламыздың бүге шігесіне дейін оның жан дүниесіндегі рухани қоймасын немен толтырып жатқанын үтір нүктесіне дейін біліп отыру қажет біз.